Сәлем, қазақ елі. Әр қайсымыз патшаға қарсы шығуға болмайды деген әңгімені естіген шығармыз. Кейбір кісілер соны норма деп ойлайды. Алайда біз бұны логикаға қайшы деп санаймыз. Соған 5 дәлеліміз бар. 5-ші дәлел. Заманауи президенттер ақсүйек емес. Бүгінгі Қазақстан зайырлы мемлекет, монархия баяғыдан бері жоқ. Соңғы ханымыз 19-шы ғасырда өмір сүрген. Назарбаевшы, Назарбаев тек Совет одағы ыдыраған соң ғана президенттікке келді. Ал Тоқаев ынжық әрі Назарбаевқа ыңғайлы кісі болғаннан кейін президент лауазымына тағайындалды. Олардың аталары хан болған жоқ, әжелері қожа емес, өздері отырыстың бәрін орысша өткізеді. Ол кісілерді неге патша дейміз? Заманауи ел болайық десек, ешкімді патша деп айтпауымыз керек. Президент деген саяси жұмыс атқаратын қызметкер. Қазіргі заманда кез келген жақсы өмір сүретін ел президентін 4-5 жылға сайлайды. Президент тұрақты түрде ауыспай, ешқандай даму, ешқандай жағдай болмайды. Әйтпесе, өз елін жеке меншік фирмаға айналдырады. Бұл әрбір гүлденуші халыққа аян. 4-ші дәлел. Арабша көктем. Араб елдерінің менталитеті өзіміздікіне ұқсайды. Олар жуас деп есептелетін. Алайда араб жастары тәубә деп жүруден шаршаған. 21-ші ғасырда жастардың көбісі өте білімді. Бәрі интернетте отыр. Дамыған елдер қалай өмір сүріп жатқанын көріп жүр. Шіріп кеткен ескі билікпен жағдай жақсармайтынын түсініп, араб жастары көтеріледі. 2010-шы жылғы 19-шы желтоқсаннан бастап, араб әлемінің 19 елінде күрт төңкерістер басталады. Соның ішінде Тунис, Алжир, Либия, Мысыр елдерінде үкімет толығымен ауысады. Ал қалғандарда билік қарапайым адамдарға назар аударып, халықтың талаптарын орындай бастайды. Мысалы, Оман елінің султаны кей өкілеттіктерін парламентке тапсырады. Ал Бахрейн мен Кувейтте әрбір отбасыға ақшалай көмек таратылады. Қоса кетейік, шүкір мен тәубе қазақшаға араб тілінен енген сөздер. Арабтар демократияға алғашқы қадамдарын басса, бізге неге талпынбасқа? 3-ші дәлел. Экономикалық жағдай. Егер Дубай мен Абу-Даби секілді жақсы өмір сүрсек, расында да халықтың тоқ қылған үкіметке қарсы шығуға обал болатын еді. Солай шығар. Алайда халықтың жағдайы не болып жатыр? Еліміздің 10 жанұясының 9-ы кедей. Көбісі баспанасыз, жұмыссыз, аштан аш. Самұрық қазына Назарбаевтың жеке меншігі екені бәрімізге мәлім. Сол Самұрық қазына холдингінің миллиардтаған доллар ақшасы, оның 1 доллары саған дейін жете ме? Самұрықтағы миллиардтар Назарбаевтар жұмыстап тапқан жоқ. Ол миллиардтар баспанасы жанұядан, жұмыссыз ер адамнан, көп балалы анадан ұрланған қаражат. 2-ші дәлел. Қырғыздар. Қырғыз бен қазақ бір туған деп бекер айтпаған ғой. Қырғыздың салт-дәстүрі біздікіне ұқсас. Ұлттық киімі ұқсас, тағамдары ұқсас. Қырғыздың киіз үйі қазақтікіне ұқсас. Оның үстіне тіліміз бір деп айтуға да болады. Бір-бірімізді сөздіктісіз де түсінеміз. Алайда қырғыздар 2 мәрте ұры президентті қуып жіберген. 2005-ші және 2010-шы жылдары өткен төңкерістер кейінгі президенттерге ескерту болған. Көрші елде демократия дамып келе жатыр. Енді Қырғызстан президенті тек бірақ мерзімге, яғни 5 жылға ғана сайланады. Сонымен қатар, жақында енген реформа бойынша, ендігәрі кез келген президент лауазымын босатқаннан кейін иммунитетінен де айырылады. Яғни кез келген азамат оны соттай алатын болады. Қырғыздар бір адамның шексіз билігіне жол бермеу үшін бар күшін салып жатыр. Қырғыздың жағдайы жақсарған жоқ десеңіз, біз келіспейміз. Тағы 10-15 жыл осы жолмен жүрсе, бізден де, Ресейден де озар. Ал егер бізде мұнай мен газ болмаса, баяғыда озатын еді. Жеке меншік болған ел ешқашан да оңбайды. Қырғыз соны түсінеді. Соны біз де түсініп келе жатырмыз. Қырғыз көтерілсе, қазақ та көтеріледі. 1-ші дәлел. Қазақ хандығы. 1-ші, әрі біздің ойымызша ең маңызды себеп қазақ хандығының пайда болғаны. Жалпы, қазақ сөзі нені білдіреді? Сонау 15-ші ғасырда ол сөздің мағынасы ұлтымыздың атауы болған жоқ.
көне түркі тілінде қазақ деген еркін, азат, тәуелсіз сияқты мағыналарды білдіретін. Түрлі тайпалар одағын неге қазақ сөзімен атаған екен? Жауабы оңай. Олар патшасына қарсы шыққан, содан кейін қазақ атанған. Жәнібек пен Керей сұлтандары өз патшасы, өз ханы Әбілхайыр Шайбанға қарсы шығып, жаңа тәуелсіздік хандық қалаған. Соның арқасында ғана қазақ болды. Патшаға қарсы шықпаса, сен қазақ болмас едің. Құжатында ұлтын қазақ деп жазылмас еді. Еліміз Қазақстан деп аталмас еді. Құрметті көрермен. Қазақ деген ұлт тек патшаға қарсы шыққанның арқасында ғана бар. Видеомыз ұнаса, лайк басып, арнамызға жазыл. Ұры үкіметімізге қарсы шығатын басқа себеп білсен, пікірінді жаз. Сондай-ақ халқымыздың саяси сауаттылығына үлесімді қос. Ол үшін видеоны достарына таратып жібер. Халық жеңеді.